Құқық қорғау саласының ардагері Александр Иванов соғыстан кейінгі қалпына келтіру жұмыстарына белсене қатысқан жандардың бірі. Павлодарлық ақсақал қазір 92-де. Әскери қызметте батарея командирі комбат дәрежесіне дейін көтерілген, елге оралғаннан кейін де ұзақ жылдар ішкі істер саласында қызмет атқарды. Бүгінгі мерекеге орай ардагерді Павлодар облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің басшысы арнайы бар құттықтады. Александр Ивановтың жары Раиса Шуликаның әкесі Кеңес одағының батыры екен. Анасы да соғысқа қатысқан. Жеке мұрағаттарында соғыс тақырыбын қамтыған деректер өте көп, солардың бірі 1946 жылы жазылған күнделігі. Это 46-й год. Это госпиталь. Бұл 46-шы жыл әскери госпиталь. Менің анам дәрігер болған, қолы бос кезде ән жазып, жаралы сарбаздармен қосылып ән шырқаған екен. Осылайша олардың көңілін аулаған. Арасында открыткалар болатын. Госпитальда жатқан бір жауынгер анамның суретін салыпты. Мен бұл дәптерді соғыс жылдарынан қалған естелік ретінде әлі күнге дейін көзімнің қарашығындай сақтап келемін. Всем главное мирное, как говорится, небо. Мен барлығын женіс мейрамымен құттықтаймын. Біз өз еңбегімізбен женіске жеттік. Бейбітшіліктен асқан бақыт жоқ. Жастар бізден үлгі алса екен деймін. Ал соғыс ардагерлеріне тек қана мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Менің жасым 92-де. Қанша өмірім қалғанын білмеймін. Біз көрген қиындықты кейінгі ұрпақ көрмесін. Победа – это основное.